Сонымен мәселе кімнің қалай дауыс бергенінде емес, дауысты кімнің қалай санайтынында дейтін сөз бар. Бұл сөзді әркім әр қалай түсінеді. Бір анығы, дауыс санаудың өте маңызды екені ұпырас. Еліміздегі сайлаудың бюллетендерін шып-шырғасын шығарма жинап алып, кімнің жеңімпаз екенін жариялайтын жалғыз орган бар. Ол орталық сайлау комиссиясы. Төрағасын президент бекітеді. Кімді қаласа, соны қояды. Сондай таңдаудың бірі Зағипа Балиеваға түскен болатын. Зағипа Балиева 1999 жылы күзде мәжіліс сайлауынан кейін депутаттарға барып, қалай келгендерінді ұмытпаңдар деп ұрсып кеткен. Қалай сайланғандарды білеміз, тыныш отырыңдар деген сөз ғой. 1999 жылы қаңтардағы президент сайлауында Назарбаевқа бәсекелес болған Серікболсын Әбділдин сайлау комиссиясының әрекеті туралы көз тірісінде бізге айтып кеткен еді. Көзі жетіп, оған қанағаттанбағандықтан оппозиция жағына шығып кеткен Сәрсенбайұлы. Сол кісі де айтты, сонсоң Балғынбаев деген премьер болған, оның өзі де бір жиында тұрғанда айтты. Мысалы, сайлаудың қорытындысы шыққанда 4 облыс мен жақтап дауыс берген. 6 облыс Нұрсұлтанды жақтап дауыс берген. Бірақ та екеуміз де 50% алмақ. Сол уақытта қайтадан санаңдар деген тапсырма болады да, менің дауысымды екі рет азайтыңдар деп. Ал сол сайлауда мына Әбділдиннің шыққан дауыстарын сендер соның алтынмен жазып жіберіңдер деп, 10 шақты қаланың әкімдерін алған, 100 шақты ауылдың әкімдерін жұмыстан шығарған. Соның барлығы келесі сайлауларға сабақ болсын деп жасалған қысым болған. Естіп отырғандарыңыздай, сайлаудың қалай бұрмаланғанын ақпарат министрі де премьер-министр де айтқан. Әрине, екеуі де қызметінен кеткеннен кейін айтып отыр. Қуырдақтың көкесі 2004 жылы Заманбек Нұрқаділов оппозицияға кеткеннен кейін шықты. Заманбек Нұрқаділов президент Нұрсұлтан Назарбаевпен кездесіп, орталық сайлау комиссиясының төрайымы Зағипа Балиеваның орнына өзін ұсынғанын айтты. 1993 жылы жоғары кеңесті заңсыз таратуға үлес қосқанына өкінген Заманбек Нұрқаділов орталық сайлау комиссиясының төрағасы болса, барлық партиялар мен жоғары билік өкілдерін халықаралық ұйымдарды шақырып, әділ сайлау шарттарын кеңесетінін, бөгет жасағандардың бәрін тәртіпке келтіретінін айтқан. Нұрсұлтан Назарбаев Нұрқаділов сұрады екен деп сайлау комиссиясының төрағалығын бере сала ма? Бермеген. Орталық сайлау комиссиясының төрағасы заңгер болу керек. Сайлауды сенсіз де әділ өткіземіз деген. Айта кетейік, бұл әңгіме Нұрқаділов оппозицияға кетпей тұрғанда болған. Ол төтенше жағдайлар министрі болып тұрғанда Назарбаевты отставкаға кетуге шақырған еді. Билікті әділ сайлаумен жеңуден күдер үзген Нұрқаділов Назарбаевты өте қатаң сынай бастағанда өз үйінде өлтірілді. Билік Нұрқаділов өз-өзін үш рет атып өлтірген деп тергеуді тоқтатып тастады. Тіпті үстіндегі ақ жамылғында өз жауап алған ба деген қоғамның сұрағы жауапсыз қалды. Одан кейін де орталық сайлау комиссиясының төрағасы бірнеше рет өзгерді, бірақ санақтың жүйесі өзгерген жоқ. Назарбаев өзінің құдасы Берік Имашевті тағайындап, талай сайлау өткізді. Имашев Дариға Назарбаевамен шынтақ түйістіріп, бертінге дейін жүрді. Мәселе кімнің қалай дауыс бергенінде емес, дауысты кімнің қалай санайтында дейтін сөздің жаны бар екеніне осыдан кейін тағы да көзіміз жете түсетін сияқты. Міне осындай да болған. Көпшілік біле жүрсін, лайк басып, пікір жазып отырыңыздар.